Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында жаңалықтар уақыты, студияда Ахмет Ғалам. Ауыл шаруашылығы материалдық өндірістің ең маңызды түрлерінің бірі. Халықты азық түлікпен және өнергәсіпті шикізаттың кибір түрлермен қамтамасыз етумен айналысатын саланың алтайлық өнім көрсеткіші қандай? Тұтынған өнімнің сапасын арттыру мақсатында шаруаларға қандай жағдай жасалған? Бірге білейік. Мемлекет ауыл шаруашылығы өнімдерінің ішкі және сыртқы нарықтағы бәсекеге қабілеттілігін арттыру мақсатында жеңілдетілген қаржыландыру, субсидиялау және басқа да шараларды ұсыну арқылы аталған саланы белсенді түрде қолдайды. Еліміздің Түркістан, Қостанай және басқа да 5 облысы ерте пісетін көкөніс пен дәнді дақылдардың өсу қарқыны жоғары негізгі өңірлеріне айналды. Ағымдағы жылдың 6 айының қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығының жалпы өнімінің көлемі 2023 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3,14%-ға ұлғайып, 1,16 триллион теңгені құрады. Бұл өсім мал шаруашылығындағы өндіріс көлемін 3,5%-ға және өсімдік шаруашылығындағы өндіріс көлемін 3%-ға ұлғайту есебінен қамтамасыз етілді. Атап айтқанда, тірі салмақты ет өндірістің 4,1%-ға, сүттің 4,18%-ға және тауық жұмыртқасының 0,13%-ға өсуі байқалды. Азық түлік өндірісіндегі негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 5,4%-ға артып, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 68,7 миллиард теңгені құрады. Көктемгі егіс пен егін жинау жұмыстарына несие берудің жалпы көлемі алғаш рет 580 миллиард теңгеге дейін жеткізілді. Үкімет жыл басындағы 180 миллиард теңгеге жеңілдікті қаржыландыруға қосымша шаруаларға жылдық 5%-ден несие беру үшін 400 миллиард теңге тартуға жағдай жасады. Бұл саланың негізгі мәселесі қаржыландырудың жеткіліксіздігін шешеді. Қарыз алуды жеңілдету үшін тағы бір қаржыландыру арнасы өңірлердің әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялары тартылды. Неғұрлым ыңғайлы кепіл саясаты мен өтінім берудің ыңғайлығына байланысты бұл арна қарыз алушылар арасында сұранысқа ие. 6 облыс әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялары арқылы көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарын жеңілдікпен кредит беруге 65 миллиард теңге бөлді. Сондай-ақ кепіл тапшылығы проблемасын шешу мақсатында оның ішінде өткен жылғы кредиттердің ұзартылуына байланысты даму қоры арқылы қарыздарды кепілдендіру тетігі енгізілді. Бұдан басқа, су үнемдеу технологияларын енгізу үшін инвестициялық субсидиялауда нормативтерді ұлғайту көзделген. Жеңілдетілген қарыз қаражатының жеткілікті мөлшері дихандарға жоғарғы өнім алу үшін технологияларды сақтауға мүмкіндік береді. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы бойынша биыл барлық егіс алқабы 607 мың гектарды құрап отыр. Соның ішінде дәнді дақылдар 309,4 мың гектар, майлы дақылдар 98,1 мың гектар, мал азықтық дақылдар 195,5 мың гектар және картоп, көкөніс, бақша дақылдары 4 мың гектарға жуық. Бүгінгі таңда 63 мың гектар дәнді дақылдар орылып, 72 мың тонна астық жиналған. Жалпы егін ору жұмыстарына мемлекет тарапынан субсидия, дизель отын бөлу секілді қолдаулар көрсетілуде. Енді күзгі дала жұмыстарына және мал азығында дайындауға барлық облысымызға 11 мың тонна дизель отын бөлінді. Жеңілдетілген дизель отын соның ішінде 8,5 тонна ол күзгі дала жұмыстарына, 2,7 мың тонна ол мына шөп дайындауға қарастырылған. Жалпы өсімдік шаруашылық бағытта субсидия 1,4 миллиард теңге бөлінді. Биыл жыл басынан бері осы бағдарламалар аясында шаруашылықтарға 671 миллион теңге төленді. Ол жұмыстар жалғасуда. Батыс Қазақстан облысында су тасқынынан зардап шеккен жандар қоныс тойын тойлауда. Кезекті қуаныш Бәйтерек ауданына қарасты Махамбет ауылында жалғасты. Қызыл судан зардап шеккен жанұяларға жаңа үйдің кілті табысталды. Тұрғындардың қуанышымен арна тілшісі Ажар Хамитова бөлісіп келді. Толығырақ келесі сюжетте. Бұл қаланың іргесінде орналасқан Махамбет ауылы Бәйтерек ауданына қарасты ауылдық округ көктем кезінде қызыл судан зардап шекті. Аталмыш елді мекенде 32 үй суға кетті. Комиссия шешіміне сәйкес 6 отбасының баспанасы тұруға жарамсыз деп танылды. Үйлерінен айырылған жандар енді міне қоныс тойын тойлап мөркін аспанға атты. Облыс әкімінің орынбасары Тілепберген Каюпов ауылдық ағайынға құтты болсын айтты. Алғалы отырған үйлеріңіз іші құтты болсын, бақ берекелігі толы болсын. Елдің басына күн туғанда бұл жерге тек өзіміздің жаңағы барлық жүрегімізбен қорғап, барлық тұрғындар болып
Баспаналы болған жанияның бірі Жырымбаевтар әулеті. 70-тің бесеуіне келген қария көктемде қиын болған жасырмады. 2001 жылдан бері тұрған баспанасы қызыл судың кесірінен қисайып тұруға жарамыз деп танылған мемлекеттік қолдаудың арқасында жаңа баспананың кілтіне ие болды. Зәулім үйге кіріп отырық. Өзіміздің көзімізше салды, бәрі жақсы. Енді осы апрельдің 2-сі күні суға кеттік. Содан бері уайым болып еді бірінші уақытта. Сосын енді президенттің, үкіметтің қаулысымен осылай үй беріледі дегесін айтыр кішкене орнымызға түсті неміз кішкене. Содан енді салынып жатқаннан осының басында жүріп, көріп жүріп. Сәуірде үйлердің құрылысы басталған. Аз ғана уақыттың ішінде тұрғындардың баспанасы бой түзепті. Мердігер компания 2 жылға кепілдік мерзімін берген. Бір үйдің құрылысы үшін 27 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған. Үй 7 үй сатып алды арлит фондта. Ол деген сатып алған Переметін ауыл, Достық ауылында, Ақсу ауылында, басқа ауылында да 7 барлығы сатып алынды. Енді қалғандарына бәрі комиссия қаралып, ақша бәрі бөлінді. Биыл Батыс Қазақстан облысына қарасты Бәйтерек ауданында 423 үй қызыл судың зардабын татты. Аудан әкімдігі тасқын судан зардап шеккен жандарға жан-жақты қолдау көрсетті. Азаматтарға жиһаз сатып алып беру, тұрғын үйлерін жөндеу мен өтемақы төлеу үшін жергілікті бюджеттен 77 миллион теңгеден астам қаражат бөлініпті. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Подстепная Федоровка бағытындағы 72 шақырым жол құрылысында кідіріс бар. Өйткені құрылысқа қыруар қаражат қажет. Тиісті соманы Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг БВ компаниясы бөлмек. Жер қойнауын пайдаланушы компания жөндеуге қаражат бөлуге дайын. Бұл транзиттік дәл 100 мың тұрғыны бар 50 ауылды облыс орталығымен байланыстырады. Жол басқармасы мамандары мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізу үшін үкімет қаулысын күтіп отырғанын айтады. КПО 72 шақырым жол жөндеуге 40 миллиард теңгеден астам қаражат бөлмек. Бүгінгі күні автожолдың жағдайы өте нашар. Оған ол бізге мәлім, және қауіпсіз жол жүрісін қамтамасыз ету мақсатында басқарма өз тарапынан шұңқырлауды жөндеу жұмыстарын жүргізді. Енді оған деген бізде қазір бюджеттен ақша қарастырылмау еді, бірақ мердігерлердің көмегімен, өздерінің инициативасымен сол шұңқырларды жөндеп қойдық. Қазавтожол ұлттық компаниясы Батыс Қазақстан облысындағы Подстепное Федоровка Ресей Федерациясы шекарасы бағытындағы жөнделетін күре жолдың жалпы ұзындығы 144 шақырым болса, бұл мердігер 72 шақырымның құрылысына жауапты. Мекеме екі телімде бүгінгі таңда жаңғырту жұмыстарының ширағанын айтады. Жалпы жұмыстардың аяқталу мерзімі 3 жыл. Су тасқын салдарынан жұмыстар кішкене ұзақ болып қалды. Неге десен, сол су келгеннен жол бойында көптен уақыт су тұрды. Нелер топырақ қатты дымқылданып, құрылыс мында жұмыстары уақытылы басталмады. Содан да біздер ана құм алатын карьерлеріміз, кен орындары суда болғандықтан ұзақ уақыт содан материалдар алуға қиындықтар туғызды. Бірақ қазіргі таңда жұмыс мана айтқанда қарқынды жүруде. Сол уақытында тапсыру үшін шаралар қолданып, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі сәтте шекара тұсында айналмалы көпір салынып жатыр. Құрылыс келер жылы аяқталуы тиіс. Биыл республикалық Жәнібек Бөкей ордасының жолдарын тапсыру көзделген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жалпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Жыл басталғалы Маңғыстауда 7 баладан менингококк инфекциясы анықталды. Оның біреуі осы аурудан көз жұмса, қалғаны ем қабылдап сауығып шықты. Ал былтыр 2 жағдай тіркелген. Алайда бұл инфекция ересектерде де белгілі болған. Ақхалаттылар менингококк инфекциясы әртүрлі клиникалық көріністері бар ең ауыр жедел жұқпалы аурулардың бірі екенін айтады. Дәрігерлердің айтуынша, бастың қатты ауруы, дене қызуының 39 градусқа дейін жоғарылауы, құсу белгілері пайда болса, бірден тексерілу қажет. Осы жылы менингококкты менингит инфекциясынан анықталуы көбеюде, бұл алдыңғы жылға қарағанда. Ондай балдардың көбінесе шағымдары жаңа жоғарыда атап өткендей болады. Балада өзінің іс-әрекеттерінде өзгерістер пайда болады, және санасының кішкене шатасуы дейді ғой, затемнение сознания болып, жаңа балада түрлі сандырақ ойлар айтуы мүмкін. Сондай уақыттар байқалған кезде дереу
жанашы жедел жәрдем шақырып осындай келген жөн. Ақжайық футбол клубының бұрынғы директоры ұсталды. Қазіргі таңда ол сот санкциясымен қамауға алынған. Бұл деректі Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлық іс-қимыл агенттігі растады. Ведомство өкілдері бұрынғы басшының не себепті ұсталған, оның қандай бап бойынша тергеліп жатқанын айтпады. Антикор өкілдері істің мән-жайы қылмыстық кодекстің 201-ші бабына сәйкес, өзге ақпарат жарияланбайды деп қысқа қайырды. Ашық терезеден төнген қауіп азаяр емес. Соңғы 3 жылдың ішінде облыс аумағында балалардың терезеден құлауы бойынша 24 жазатайым оқиға тіркелген. Оның ішінде 9 жағдай биылғы жылдың еншісінде. Жаз басталғалы жаңалықтардан түспеген тақырып бұл. Балалардың ашық терезеден құлап кетуін болдырмау мақсатында атқарылған іс көп. Нәтиже қандай екен? Қазіргі таңда 26 рейд ұйымдастырылды. Рейд барысында 154 жоғарғы қабат тұрғын үй араланып, 4000-нан астам жаднама таратылды. Сол тұрғын үйлердің есіктеріне, кіреберіс есіктеріне 286 плакат орнатылды. Жалпы аталған үгіт-насихат жұмыстары әлі де жалғасуда. Жыл басынан бері осы уақытқа дейін Зачаганск кентінде орналасқан 10 пәтердегі 30 терезеге балаға терезені ашуға мүмкіндік бермейтін бұғаттағыштар орнатылған еді. Алайда бұл шара жеке кәсіпкердің қолдауымен жүзеге асты. Енді алдағы уақытта жақсы іс жалғасын табу үшін басқарма Орал қаласы әкімі аппараттық құрылыс және сәулет бөлімдеріне, құрылыс компанияларына хаттама жолдаған. Онда аталмыш компанияға көп пәтерлі тұрғын үйлерді жобалау және салу кезінде терезелерге арнайы бекіткіштер орнатуды ұсынған. Қазіргі таңда республикалық деңгейде өзінен бастапты акция ұйымдастырылды. Яғни төтенше жағдайлар департамент қызметкерлері өз үйлеріне, көп қабатты тұрғын үйлерде тұратын қызметкерлер өз үйлеріне терезе бұғаттағыштарын орната бастады. Осы орайда барлық облыс тұрғындарын осы акцияға қатысуға белсене қатысуға шақырамыз. Төтеншеліктер өз үйіне терезе бұғаттағыш орнатқысы келетін облыс тұрғындарын республикалық өзіңнен баста атты акцияға қатысуға шақырады. Ахмет Ғалам, Мәлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Су айдындарындағы балалардың қауіпсіздігі үшін түрлі шаралар қабылдануда. Бірақ барлығы бірдей форматта түсіндіру жұмыстары, үнқағаздар тарату тағы сол сияқты. Бұл жолы осыны ескере отырып, облыс әкімдігі және төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері бірлесіп, қызықты кездесу ұйымдастырды. Шараның ерекшелігі туралы келесі сюжетте. Су айдындарында сауысқандай сақ болу керек екендігі туралы көп естейміз, бірақ сол естігенімізді іс жүзінде қолдан алмай жатамыз. Жаман айтпай жақсы жоқ, сондай келеңсіз жағдай орын алған сәтте не істеу керек деп абдырап қалмас үшін дұрыс әрі шұғыл әрекет жасай білуіңіз қажет. Осы орайда су айдындарында балалардың қауіпсіздігін сақтау атты республикалық акциясында қалалық мәдениет және демалыс саябағында профилактикалық іс-шара өтті. Жаман айтпай жақсы жоқ, республика бойынша бізде 93 адам суға батып кетті, оның ішінде 35 бала, облыс бойынша 7 адам суға батып кетті, оның ішінде 4 бала. Сол себептен осындай акциялар ұйымдастырылуда, және осы акциямен шектелмейім, арғарай осы қауіпсіздік іс-шаралар жалғасын табады міндетті түрде. Іс-шараның ерекшелігі күнделікті өткізетін адам жалығарлық дәрістер арқылы теория жүзінде емес. Аталмыш келеңсіз оқиғаны шынайы көрсетіп, алдын алу шараларын практика жүзінде көрсетуінде. Оқу-жаттығу кезінде құтқарушылар суға батып кете жаздаған адамды құтқарудың тәсілдерін үйретіп, ал медициналық мамандар зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсету амалдары бойынша шеберлік сабақтарын өткізді. Адамның жағдайын қадағалаймыз, яғни клиникалық өлімнің белгісі бар ма жоқ па соны анықтаймыз. Егер де клиникалық өлімнің белгісін көріп тұрсақ, біздер алғашқы медициналық көмек көрсетеміз, яғни жүрек өкпе реанимациясын жасаймыз, орысша айтқанда СЛР. Яғни 32 қатынаспен 30 рет жүрекке массаж жасаймыз, 2 рет дем беру арқылы. Алғашқы медициналық көмекті дұрыс көрсету және де дәл көрсету мақсатын біз балаларға үйретудеміз. Төтеншеліктер қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтануды ұсынады. Су айдындарында балаларыңызға абай болыңыздар. Ахмет Ғалам, Мәлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында халықаралық жастар күні мерекесі қарсаңында «Таза Қазақстан» ауқымды акциясы жалғасын тапты. Облыстағы 5000-ға жуық жастың басын қосқан сенбіліктен түсірілген сюжетті көрейік. Қоршаған ортаның тазалығына жауапкершілікпен қарау әрбір азаматтың басты міндеті.
Осы орайда Жайық жастары фестивалінің 10 күндік аясында Таза Қазақстан экологиялық акциясы өтті. Дәстүрге айналған қаламыздың аумағын абаттандыру, көгалдандыру және санитарлық тазалауға бағытталған акцияға белсенді жастар, студенттер және қала тұрғындары да қатысты. Таза Қазақстан жалпы ұлттық экологиялық акциясы аясында халықаралық жастар күнінің 10 күндігінде қазір Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының 100-ге жуық жастары осы қаламыздың аумағында экологиялық акциялық сенбілікті жүргізіп жатыр. Енді бұл жердегі мақсатымыз осы жастардың бойында экологиялық қоғамдық мәдениетті қалыптастыру, сонымен қатар осы жерге деген, өзіміздің қаламызға деген сүйіспеншілікті арттыру болып табылады. Енді қазір байқап тұрғандарыңыздай, сенбі күні 100-ге жуық жасыл елдік сарбаздар, сонымен қатар жастар осы аумақты тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аталмыш шара қоршаған ортаның тазалығын сақтауға ықпал етіп қана қоймай, өскелең ұрпақтың туған өлке табиғатына ұқыпты қарауға деген ұмтылысын тәрбиелеуде маңызды рөлге ие. Туған өлкенің гүлденуіне үлес қосушылар алдымен өзен жағалауларын қоқыстан тазартты. Жастар қазіргі таңда барлығы сол жас елде осы Оралдың тазалығын сақтау үшін бәрі жақсы атсалысуда. Және де бәріне өзіне ұнайды өзінің жұмысы, өздерінің істеп жатқан жұмыстары ұнайды. Балығыңызды осы Орал қаласының тазалығын сақтауға шақырамын. Экошараның жалғасы Жұлдыз ықшамауданы мен Деркөл кенті аумағында жалғасын тапты. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешева, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Тақырыпты жалғастырайық. Батыс өңірінің белсенді жастарының басын қосып, Орал қаласында халықаралық жастар күніне орай мотивациялық кездесу өтті. Іс-шараның мақсаты ашық және креативті азаматтарды біріктіру, бір-бірімен танысуға, өздері туралы әңгімелесуге және іскерлік тәжірибе алмасуға мүмкіндік беру. Кездесу спикерлері кәсіпкерлік, өнер және басқа да салалардағы тәжірибелерімен бөлісті. 12-ші тамыз халықаралық жастар күні ретінде аталып, республика көлемінде күн сайын белсенді жастарға арналған шаралар ұйымдастырылуда. Солардың бірі жексенбі кешінде Орал қаласының мәдениет және демалыс саябағында өткен өркениет интеллектуалдық алаңы. Қоғамның қозғаушы күшімен Ақжайық ауданының мәслихат депутаты Әлішер Нұрпейісұлы, кәсіпкер Азат Рашидұлы және Рухтим клубының өкілі Мұқаш Аман құраған спикерлер кері байланыс орнатты. Бұл бастама барлық облыс аудандарында жалғасын табады, дейді ұйымдастырушылар. Біздің кездесуіміз жас келсе іске кездесуі біздің Батыс Қазақстан облысы орталығы Орал қаласына бастап алып, Батыс Қазақстан облысының 12 ауданында өз жалғасын табатын болады. Яғни әр ауданнан шыққан тұлғаларды насихаттау, соның ішінде жас көшбасшылардың өмір жолымен, олардың өткен жолымен жастарды таныстыру біздің мақсат болып табылады. Қазіргі таңда әлемге жаңа көзқараспен қарайтын жалынды жастар еліміздің жаңару үдерістеріне белсене қатысып келеді. Тек бізде ғана емес, әлем жұртшылығы жастардың алып күш иесі екендігін мойындап олармен санасады. Сондықтан бір жылдың айтулы бір күнін арнайы жастар мерекесі етіп күнтізбеде белгілеген. Жиынға қатысып, кәсіпкерлікке қатысты өз ойын ортаға салған Жанаргүл Мауленова шарадан алған әсерімен бөлісті. Жеке кәсіпкер ретінде әрине өзімді сынап көргім келеді. Шағын бизнес ашып көрсем деген жоспарым бар алдағы уақытта. Әрине оған да белгілі бір стратегия мен белгілі бір жұмыс жоспарымен бару керексің ғой. Әрине сынап көрем өзімді. Білім білігі жоғары, еңбек етуге құлшынып тұрған жастардың саны көбейсе, бұл ел экономикасының бәсекеге қабілеттілігін арттыруға ықпал ететіні сөзсіз. Ендеше іске сәт. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешова, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында жазғы демалыс лагерлерінде балалар арасындағы спартакиада өз мәресіне жетті. Жарыс 8-ші жыл қатарынан өткізіліп жатыр. Мақсаты оқушылардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру, салауатты өмір салтын насихаттау, денсаулықты нығайту. Толығырақ тілші тарқатсын. Спорттың жеті түрінен өткен спартакиада 26-шы шілде күні бастау алды. Пионерболдан өткен жарысқа жалпы 3 ауысымнан құралған Атамекен жазғы лагері, Самал туристік және Дарын қосымша білім орталығы лагерлерінің балалары қатысты. Бұл шараның мақсаты жалпы жазғы демалыстарын қызықты да тиімді өткізу, көбірек достар табу және де олимпиадаға біздің қолдау бірінші мақсатымыз. Өзіміздің жерлестерімізді қолдау мақсатында дәстүрлі түрде өткізіліп жатқан спартакиадамыз балаларды спортқа баулу, оның ішінде ұлттық бұқаралық спортқа баулу.
Спорт клубында ұйымдастырылған жарысқа 500-ге жуық бала қатысты. Лагерге оқушылар Батыс Қазақстан облысының барлық аудандарынан келген. Сонымен қатар көрші Ақтөбе мен Маңғыстау облысының жасөспірімдері өңіріміздегі жазғы демалыс орындарына қызығушылық танытуда. Мен Маңғыстаудан келдім. Бірінші Оралға атамекен лагеріне келдім. Келесі жылы тағы да келетін болам. Себебі наяқта күшті шаралар өтіватыр. Мен күшті достар. Жарыс нәтижесі бойынша Пионерболдан Самал туристік лагері бірінші орын, атамекен жазғы демалыс лагері екінші орын, Дарын қосымша білім орталығы үшінші орынға ие болды. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер Орал спорт клубының атынан кубок, диплом, медальдермен марапатталды. Дана Келебаева, Нұрлан Кунашев, Марсель Шахиев, ТДК Ақырек телеарнасы. Облысымыздағы жолдардың жағдайы қандай және оларды жөндеу үшін қандай жұмыстар атқарылуда. Бұл туралы сейсенбі күні жаңа алаң бағдарламасында кешкі сағат 19:30-да талқыланады. Жіберіп алмаңыздар. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі жүздескенше күн жақсы.